Армысыздар, көрермен тікелей эфирде онлайн емхана хабары. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбы жүрек ауруы деп аталат. Жүрек ауруы дегеніміз не? Инфаркт жағдайларынан адам қалай сақтану керек? Жалпы емдеу жолдары, тәсілдері осы туралы бүгінгі біздің студиямызға келген қонақтарымыз түсіндіріп айтып береді. Ендеше Индер аудандық ауруханасынан келген білікті мамандар бүгін біздің студиямызда. Таныс болыңыз, Бажанова Майра Жұмашқызы, кардиолог маманы, жалпы тәжірибелік дәрігер Әзербаева Аслай Аманжолқызы. Бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіздер. Жалпы тақырыбымызды айтып жатырмыз. Жүрек ауруы бұл жас талғамайды. Қазіргі уақытта жалпы Қазақстан ТМД елдерінің арасында көш бастап тұр. Статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, қазір жас ерекшеліктеріне қарамайды. Егде тартқан адамдар да, сондай ақ жас адамдар да осы ауруға көптеп шалдығуда. Енді жүрек ауруына шырамаудың жолы қайсы? Қалай қорғанамыз, қалай сақтанамыз? Сақтық шараларына бастап айтайықшы. Қазір енді өзіңіз айтқандай, қазіргі уақытта бүкіл әлем бойынша жаңа жүрек қан тамыр аурулары адамның денсаулығына қауіп төніп тұрған қауіптердің бірі. Осы сырқаттың кесірінен жаңағы ересек адамдардың арасында мүгедектік көбейіп жатыр, және де осы өлімнің себебінің ең бірінші себебі болып тұр жүрек қан тамыр аурулары. Енді оның алдын алу шаралары қандай деп айтсаңыз, бізде елімізде жаңа скринингілер өтеді ғой. Скринингілер өткенде бізде бірінші дәрігерге дейінгі кабинетте науқастан жаңа анкеттің данныйлар жинайды. Мысалы, оның темекі тарта ма, ішімдік іше ма, қандай ішеді, сосын бойын өлшейді, салмағын өлшейді. Бой мен салмағын өлшеп, жаңа индекс массы тела есептеп шығарады да, ол бойынша бізде жаңа артық салмаққа бейімділігі бар ма, или артық салмағы уже бар ма, соны білеміз. Сосын сол жерде қаннан секердің мөлшерін қарайды, жаңа холестериннің мөлшерін қарайды. Ары қарай қан қысымын өлшейді. Осы жағдайларда қандай да бір ауытқушылық болса, ары қарай еңбекке уже дәрігерге жіберіп, дәрігер сол науқаспен ары қарай жұмыс жасайды. Бұл жаңа айтып отқан артық салмақ, қан қысымы, секердің мөлшері, холестериннің мөлшері, бұлар жаңа фактор, қауіп-қатер факторларына жатады, жүрек қан тамыр ауруларына апаратын. Енді алдын алу үшін осы біздер осы фактор, қауіп-қатер факторларын болдырмауымыз керек, өзіміздің өмір салтымызды дұрыстауымыз керек. Енді жалпы жүрек қан тамыр ауруларының ішінде ең көп кездесетіні бұл дейтін жүректің ишемиялық ауруы. Ең жиі кездесетіні сол. Ишемиялық ауру дейтін жалпы қалай көрініс табады осы? Жалпы енді жүрек қан тамыр жүйесі қалай жұмыс жасайды, соны жалпы түсіндірсек, біздің жүрек қан тамыр жүйесінде бізде ең бірінші органымыз жүрегіміз және тамырлар. Жүрегіміз біздің жаңа қуысты орган болып таналады. Бұлшықеттен тұрады, және оның жиырылуы және босаңсуы арқылы бүкіл біздің қан тамырларымыз арқылы қанды айдап тұрады. Насосының функциясы болады. Осы қан арқылы бізде зат алмасу процесі, газ алмасу процестері болады. Ең бірінші бізде жаңа оттегі барады организмге. Жүректің жалпы функциясы осы, енді былай жалпы айтқанда ең бірінші функциясы. Енді осы жүректің өзінің қан тамырлары болады. Жүректің өзін қанмен қамтамасыз ететін жүректің сыртында тамырлары, оны коронарлық артериялар деп атаймыз. Осы коронарлық артериялар тарылған кезде жүректің ишемиялық ауруының белгілері пайда болады. Жаңа біз былай түсіндіріп айтсақ, мына жерде мына суретте жүректің таптаза тамыры осылай болады да, ешқандай кедергі жоқ, тамыры жақсы жүріп жатыр, қан тамырымен және ол кісіде ешқандай аурудың белгілері болмайды. Енді келесі бізде осы жүрек қан тамыр ауруларының ең бірінші себебі, мына орысша атеросклеротическая бляшка дейді, қазақша атеросклеротикалық түйін. Мынау осындай стабильный жаңа түйін неден пайда болады сонда? Түйіннің пайда болуы жаңа біздің фактор рискіларымыз. Дұрыс тамақтанбауымыз, майлы тамақ ішуіміз, артық салмағымыз, жаңа дене белсендінің болмауы, жаңа қанда секердің мөлшерінің көп болуы, осының барлығы осындай атеросклеротическая бляшканың түйіннің пайда болуына әкеледі. Енді бұл түйін негізі ғалымдар зерттегенде бұл түйін дейтін бізде даже бала кезден тамырларда пайда болады екен. Сосын ол жүре бара көбейіп, үлкейеді мөлшері. Сосын уже көбейгенде бір белгілі бір дәрежеге барғанда жүрек белгілерінің аурулары пайда бола бастайды. Бұл енді бұл қалыпты жағдайда бляшка. Мына жерде өз жаңа тегіз,
қалыпты жағдайда тұр, мына жерде қан жүріп атыр да, құттай болса да. Осындай кезде бізде тұрақты стенокардияның белгілері пайда болады. Ол қалай пайда болады? Жаңа науқас шапшаң жүргенде, не болмаса, жоғары қабатқа көтерілгенде, бір қабаққа көтерілгенде, жаңа төсінің айналасында ауырсыну пайда болады. Ол қысуы мүмкін, кейбір кісілер жарып баратыр деп айтады төсін. Ентіге ме? Ентігі пайда болады. Сондай белгілер пайда болады. Бірақ ол жаңа науқас кішкене тұрса, демалса, ол 5-10 минуттай болады да, ол өзімен өзі басылып кетеді. Ол тұрақты жағдай. Себебі мына жерде қан жүріп тұр, құттай болса да жаңа не, оттегі барып тұр жүректің нелеріне, тіндеріне. Дегенмен де дәл осы кезде емдеу, алдын алу шараларын құнттау керек қой. Иә. Осы кезден бастап біздер уже науқас осы шағымдармен дәрігерге келіп, біздер уже емін тағайындаймыз. Енді тағы да айтармыз оны. Енді келесі жағдай бізде мына жаңа атеросклеротическая бляшкамыз уже ол қалыпты жағдайда болмайды. Мына жерде қандай да бір әртүрлі себептермен мына жерде оның тегістігі, тұтастығы бұзылады. Какой-то воспалительный процесс басталады, мына жерде сол жерге тромбылар келіп жинала бастайды, мынандай жаңағыдай. Осы тромбылар барып мына тамырдың бәрін бойын бітеп тастайды. Бұл бітеп тастаған кезде мына тромбы тұрғаннан кейін мына жерде уже қан бармайды, оттегі бармайды. Сондықтан жаңағыдай ауырсыну басталады. Ол уже қарап отырғанда басталады. Адам ештеңе жасап жатқан жоқ, мысалы жай теледидар қарап отыр, иә ұйықтап жатыр. Сондай кезде қараптан қарап жаңағы оттегі күшті, интенсивті ауру басталады жаңағыдай. Күйу, қысу, жару, соғуға берілуі мүмкін, сол жаққа берілуі мүмкін, кеуіркен тіс ауырғандай болады. Және оның ұзақтығы жаңағыдай 5-10 минут емес, одан да көп болады, 15-20 минутқа дейін созылады. Ондай кезде міндетті түрде жедел жәрдем шақыру керек. Себебі дереу көмек көрсету керек ондай науқасқа. Қандай көмек көрсетіледі сонда? Енді ол мысалға қазір қан бармай жатыр міне да? Қан бармай жатыр. Енді ол бірінші біздер оның ауырсын, адам дейтін өте қатты ауырсынады да, келгенде көмектесіңдер, мына кеудем дейтін жарып ауырып баратыр, мен мына ауырған басыңдашы деп ауру сонда жаңа айқайлап келеді, тынымсыз болады, жанын қоярға жер таппайды, мұздай тер шығады. Сондай жағдайлар болады. Енді біздің бірінші мақсатымыз ана ауырсынуды басу. Ол ауырсыну қай кезде басылады? Мына жаңа бізде қан қайтадан жүріп кету керек, тромбыны еріту керек. Қандай жағдайда жүріп кетеді? Сол өзінен өзі тұрып жаны қысылған уақытта ол жүре ме? Жоқ, ол кісі өзімен өзі ол жүріп кетпейді, ол сондықтан дәрігерді шақыру керек. Қандай жағдайда болса дереу шақыру керек. Себебі жаңа жедел жәрдем шақырғанда айту керек, осылай осылай ауырып жатыр, қатты ауырсынып жатыр, 15-20 минуттан кейін ауырып жатыр, мұздай тер шығып жатыр деп. Сонда жаңа жедел жәрдемдегі диспетчер уже біледі, ол мына кісі жаңа жедел коронарлық синдром болып жатыр деп, өзінің жаңа бригадасын бірінші сол кісіге жібереді. Мысалы екі вызов түсіп тұрса, бірінші соған жібереді. Мысалы температура үш емес, ана кісіге жібереді. Себебі ол дейтін дереу көмек көрсететін жағдай. Қандай көмек көрсету керек? Үй жағдайында көмектесе аламыз ба мысалы? Үй жағдайында енді ол кісіні жатқызу керек, кішкене тыныштандыру керек та, форчикаларымызды ашамыз, ауа кіргіземіз, жаңа ақтамыз киімдерін, сосын үйде енді аспирин болса, сол аспириннен болмаса шайнап жеу керек ол кісі. Сосын енді үйде бұрын жүрек ауыратын кісі болса, нитроглицерин дейтін таблеткалері болады, соны тілдің астына салады. Жаңағыдай бұрыннан ауыратын кісі болса, жаңа қан қысымын өлшейтін аппараттар болса, қан қысымын өлшеу керек. Кейде ол қан қысымы жоғары болуы мүмкін, кейде төмен болуы мүмкін, соған байланысты көмек көрсетіледі. Но дереу жаңа медициналық көмекке жүгіну керек, а то бізде болады жаңағыдай өзі басылатын болар, қазір қоятын болар деп отыра береміз, сөйтіп жасауға болмайды. Себебі жаңағыдай шетел коронарлық синдромда бір 6 сағат дейтін болады, сол уақытта біздер дереу көмек көрсетуіміз керек. Сол кезде жаңағы қан тамырының тромбысы ерітіп ары қарай қан айналымы дұрыс қалпына келсе, ол адам жаңа емін алған соң қайтадан өзінің қалыпты жағдайына оралады. Мүгедек болмайды, өзінің қалыпты жағдайына қайтадан оралады. А егер де біз уақытын оздырып алсақ, онда жаңағы қан бармаған соң жүректің тіндері өліп кетеді, некроз болады. Инфаркт болған соң некроз болып қалады да, ол жаңа жүректің сол учаскелері уже жұмыс жасамай қалады. Жүрек өзі енді жұдырықтай нәрсе, сол қысылғанда сол жүректің сол жаңа өліп қалған тіндері уже жұмыс жасамай қалады. Ары қарай ол асқынып жаңа жүрек
жетіспеушілігіне апарат, әртүрлі жүректің ұрғақтары бұзылады, аритмиялар болады. Оның соңы жаңды өкінші шағдайларға апару мүмкін. Енді сол бана айтып отырған дәрілерді қабылдау керек дедіңіз ғой, аспирин ішу керек не? Солар қанды сұйылта ма? Әлде банағы мына тіндер бар ғой, өсіп тұрған, соларды кішірейте ме? Дер кезінде қандай көмек керек? Олар қанды сұйылтатын басқа мәселе, бұлар дейді антиагрегант дейді. Мына тромбылар бір-біріне жабысуын азайтады. Яғни қанның өту жолын ашады. Иә, өту жолын ашады. Қанды сұйылтатын басқа нәрселер болады. Мысалы, біздің жедел жәрдеміміз келіп, я біздің район жағдайында біздер дейтін жедел жәрдем келіп кардиограмма түсіреді, сонда әртүрлі көрініс болады. Есті сегменті дейтін болады, сол көтеріліп тұрса, біздер жаңағы оған қан сұйылтатын, актилизе дейтін препарат саламыз. Біздің аудандық жағдайларда сол препаратты салып, сонда осы мына тамырлардағы жаңа тұрған тромбылар осы да еріп, жаңа қан айналу жүйесі қалпына келеді. Сосын ары қарай біз уже жаңа кардиоорталықта дәрігерлермен кеңес алып, уже соларға апарамыз, ары қарай жаңа коронарография жасап, ол тамырды уже полностью ашады. Асылай ханым, енді сізге жалпы тәжірибелік дәрігерге ең бірінші науқастар бірінші сіздерге келеді. Бірінші келіп, тексеруден өтіп, сосын барып, бана мамандарға жіберіп отырасыздар. Енді жүрек ауруымен алғашқы белгілерімен қай жастағы адамдар келеді? Қазір жас ерекшелігі жасарып бара жатыр деп айтып жатырмыз. Қай жастағы адамдар келеді? Қандай белгілерін айтып келеді бірінші келгенде? Жалпы енді жүрек қан тамыр жүйесі дегеніміз ол өте үлкен система, жүйе деп айтуға болады. Оған жаңа бірнеше аурулардың түрлері бар. Жалпы жүрек қан тамыр жүйесіне жататын ол жаңағы артериал гипертензиядан басталады, яғни артериал қан қысымының көбеюі ең көп кездесетін жағдай. Одан кейін жаңағы екінші осы айтып өткеніміз жүректің ишемиялық аурулары, оған жаңағы стенокардия, миокард инфарктісі, жаңағы осы тамыр бітеліп уже адам инфаркт жағдайына жететін жағдай. Одан кейін кездесетін жаңағы әртүрлі инфекциялардың әсерінен болатын екіншілік, яғни инфекциялық эндокардиттер, миокардиттер болуы мүмкін. Одан кейін кардиогендік емес аурулар болады. Ол жаңағы жүректің бұлшық еттеріндегі өзгерістер, миокардиодистрофиялар, миокардиттер, кардиомиопатиялар. Ол кардиомиопатиялардың өздерінің бірнеше түрлері болады, жаңағыдай бөлінеді. Одан кейін ақаулар, яғни пароктар болады жүректің өзінің ақаулары, яғни олар жүре пайда болады, немесе туа пайда болған врожденный ақаулар болады. Оның өзінің бірнеше түрлі жаңағы түрлері бар, бөлінеді. Одан кейін болуы мүмкін жүректің ритмінің бұзылыстары, аритмиялар, блокадалар деп айтамыз. Яғни жүректің импульсті өткізу жүйесінің бұзылуынан ритмінің бұзылуы. Және ең соңында уже осы аурулардың екіншілік себебі болып келетін жүректің әлсіздігіне алып келеді. Осы жағдайларға байланысты әр түрлі белгілермен келеді науқастар. Енді жасына келетін болсақ, көбіне ер адамдарда кездеседі. 40 жастан жалпы негізі статистика бойынша айтылады, 50 жасқа дейінгі көбіне ер адамдарда кездеседі, ал 50 жастан жоғары әйел адамдарда көбіне әйел адамдарда болады деп. Бірақ енді қазір жаңа өзіңіз айтып кеткендегідей артериал гипертензиядан басталады ғой, ол жастар арасында да көптеп кездесіп отырады. Енді ең бірінші келгенде осы артериал қан қысының көбеюі, соны жаңағы дұрыстап қалыпты түрде артериал қан қысымы ұстамаған жағдайда жаңағы холестерин тамырдың бітелуіне, яғни холестериннің майлардың көптеп организмге тамырдың бойларына жиналуы алып келетін болғандықтан сол бастапқы кезеңдерден бастап оның алдын алу керек. Осы миокард инфарктіне алып келетін факторлардың алдын алуымыз керек. Жалпы негіз осы холестеринге байланысты айтып кететін болсам, кез келген 40 жастан жоғары асқан адамдар холестеринге анализ тапсыру керек. Оның өзі холестерин жалпы екі түрі болады. Липопротеиды низкий плотности, яғни төменгі
тығыздықты және жоғары тығыздықты деген осы именно жаңа атеросклеротикалық түйіндерге алып келетін липопротеид төменгі тығыздықты низкие плотности жаңағыдай жаман холестерин плохой холестерин деп аталады енді соған алып келмеуіміз керек сондықтан жаңа 40 жасқа толған адамдар холестеринге анализ тапсыру керек және сіз артериялық гипертензиямен ауыратын болсаңыз міндетті түрде холестеринге тапсыруыңыз керек және сіздің отбасыңызда біреу ата-анаңыз бауырларыңыз жаңағы артериялық гипертониясы болған болса бұрын миокард инфарктісі немесе инсульт алған сондай туыстарыңыздың арасында бар болса міндетті түрде холестеринге тапсыруыңыз керек және де сахарный диабет қант диабеті бар болса сізде міндетті түрде холестеринге тапсырып сол жаңағы төменгі тығыздықты липопротеидтердің деңгейін қалыпта ұстап тұру керек көп айтып жатады мысалға ер адамдардан көрі әйел адамнан көрі керісінше ер адамдар осы жүрек ауруына жиі ұшырайды деп жатады не себептен енді мен ойлаймын оның себебі ер адамдар жаңағы денсаулық образы өмір сүру образы жаңағы шылым шегеді шылым шегеді жаңағыдай көбіне алкогольді өнімдерді қолданады өте қатты жануар тектес жиры майлар дейміз ғой жаңағы майлы етті сондай тағамдарды көп қолданады артық салмаққа бейім болады ер адамдар сосын денсаулығына мән бермейді әйел адам ауырса ол жиі келеді дәрігерге әйел адамдар жүре береді сосын жаңағы тағы бір айтып кететін әйел адамдарда эстроген гормоны жаңағыдай қан алмасады деген сияқты жаңа эстроген жаңа айтып кеткенім ұмытып кеттім холестерин тапсыру керек адамдардың ішіне менопаузадағы әйел адамдар жатады менопауза басталған кезден бастап уже жаңа холестериннің деңгейін анықтап тұру керек өйткені организмде эстроген гормоны әйел гормоны азаяды ол да жаңағы майлардың именно зат алмасудың бұзылыстарына байланыс әсер етеді сондықтан ер адамдарда көбірек кездеседі деп ойлаймын әсіресе мына етжеңді дейді ғой толық бағанағы артық салмағы бар адамдарда осы жүрек ауруы жиі кездеседі бағанағы жүрегін ұстап талып қалатын жағдайлар жиі кездеседі яғни артық салмақпен ең бірінші орында күресу керек бірақ дегенмен де жүрек ауруымен ауыратын адамдар бағанағы дене жұмысын яғни қимыл қозғалысты шектеу керек деп айтып жатады сонда артық салмақпен олар қалай күреседі режимді қалай сақтайды осы жөнінен айтып өтіңіздерші қалай жүректің жұмысын қиындатып алмауға болады ауруды асқындырып алмауға болады осы жағдайда иә артық салмақ жаңағы айтқан қауіпті факторлардың біріне жатады қазіргі технология заманында біздер аз қозғаламыз дене қозғалысы бізде аз жаңа қабылдауға келген жас жаңа ер адамдар жаңа артық салмағы болады бізде қазір жаңа айттық қой индекс массы тела есептейміз сосын жаңа окружность живота дейді мына біздің ішіміздің жаңағы талиямызды өлшейміз өлшейді онда жаңағы окружность живота ол да жаңа фактор рискіге жатады сол біздің көп жас жігіттерде мысалы 30-ға келген 35-тегі жігіттерде өздерінің артық салмағы жоқ деп есептейді бірақ жаңа окружность живота біздер өлшетсек ол дейтін көп болады мысалы ол әйел адамда 80 сантиметрден ер адамда 90 сантиметрден көп болмау керек егер ер адамда 104 сантиметр 102 сантиметрден көп болса ол уже өзі бөлек фактор жаңағы қауіп қатер факторына кіреді айналады енді жаңа дене белсенділігі жаңа артық салмақтан арылу үшін біріншіден дұрыс тамақтануымыз керек бағанағы айтқан майлы тамақтардан именно малдың майы тығыз ерімейтін майларды аз қолдануымыз керек май керек біздің ағзамызға сұйық май түрінде өсімдік майы жаңағы балықтың майы сондай еритін майлар жақсы майлар түрінде пайдалануымыз керек ағзаға май да өте қажет енді жаңа дене белсенділігі туралы айтсақ әрбір адам бізде күніне кем дегенде 10,000 қадам жасау керек жаяу жүру керек себебі жаңа автокөлігі бар жаңа жігіттермен осылай айтамыз ғой осындай факторлар бар сен қазірден бастап осы аурудың алдын алуың керек дегенде астарында көліктері бар
күліп айтқанда кеулер айтады, мұна тұрған дүкенге бізде сол автомашинмен барамыз деп. Ол өте дұрыс емес, соны жаңа айтамыз, сендер жаяу жүрулерің керек. Сол жаяу жүру керек еді деп, оны бірақ та әлі қолға алмай жүргенде жастарымыз бар да. Енді осы қауіп-қатер факторларының өзгертуге болады, ол бәрі біздің қолымызда. Бұл дейтін өзгеретін қауіп-қатерлер жаңа артық салмақ, дұрыс тамақтану, физикалық белсенділік, жаңа холестерин түсіру, артериалдық давлениені қалыпта ұстау, оның бәрі біздің қолымыздан келетін өзгертуге болатын модифицированный қауіп-қатерлер. Жаңа өзгермейтін қауіп-қатерлер ол жаңа біздің жынысымыз ер адам бейім болады, жаңа жасымыз ұлғайған сайын бейім болады ол ауруға, және жаңа тұқым қуалаушылық болады. Енді ол физикалық белсенділікті біздер жүрек ауыратын кісілерге, қандай жүрек ауырса да, даже инфаркттан шыққан соң, ауруханадан шыққан соң біздің қарамамызға келеді ол емханаға. Сонда біздер айтамыз, жайлап жүруден бастайды. Бірден жүгіріп кетпейді, ол үйінде жүреді, аулаға шығып жүреді, тегіс жермен жүреді, жаңа жоғарыға көтеріліп, тауға шығып, жоғары қабаттарға көтерілмегенмен, тегіс жермен жайлап-жайлап бірте-бірте қосып отырады салмақты. Жүрек ауыратын кісі совсем дым қозғалмай отырады деген жоқ ол. Мысалы, қозғалу керек, себебі бізде қозғалғанда бізде қан айналады, жүректің жұмысын жеңілдетеміз. Себебі дейтін енді біздің жүрегіміз былай жалпы алғанда бүкіл организмге бізде басымыздан аяғына дейін жаңа қанды айдайды ғой. Енді бізде дым қозғалыс болмай осылай отырсақ, оған қиын болады. Егер біз жүргенде бізде мысалы аяғымыздан кері қарай қан жүреді, жоғары қарай қан айналып тұрады. Сондықтан бізде обязательно жүру дене белсенділігі болу керек. Оның бәрі дәрігердің бақылауымен жаңа бірте-бірте қосылып болатын белсенділік. Ол бірден жаңағыдай қатты нагрузка түсір деп айтпаймыз, бірте-бірте болатын нәрселер. Жалпы алдын алу шарасында да емдік шара кезінде де дәрігермен ақылдаса отырып жасалу керек барлығы дейсіз ғой. Енді жүректің жұмысы қайсы басқа ағзаларға кері әсерін тигізуі мүмкін? Өткен ағза біреу барлығы бір бірімен байланыста тікелей, сондықтан да жүректің жұмысы нашарлаған кезде басқа да қандай ағзалар бұдан зардап шегеді? Енді жүрек біздің басты органдарымыздың біреуі ғой біздің. Мысалы, ол күндіз түні демалмайтын орган да, күндіз түні демалмай біздің жүрегіміз тәулігіне 7000 үстінде литр қан айдайды бүкіл организмге. Енді онда қандай бір ақау болғанда бізде енді көбіне осы жүрек қан тамыр ауруларының ары қарай асқынғанда бізде жүрек жетіспеушілігі пайда болады. Жүрек жетіспеушілігі дегеніміз біздің жаңа жүрегіміздің жаңа насосының функциясы нашарлайды. Жүрек қанды бүкіл организмізге дұрыс деңгейде жеткізе алмайды. Сондықтан бізде жаңағыдай қан жетпегесін, кислород жетпегесін, гипоксия болады. Одышка басталады, жаңа басымызда ұйқысыздық басталады. Оның барлығы осы бір-бірімен байланысты, жаңа біздің бүйрегімізге әсер етеді. Себебі барлық жерге де бізге оттегі жетпеген соң бүкіл организміміз зардап шегеді. Жаңағы ауруларды айттық қой, қандай белгілері болады деп. Жаңа көбіне бізде мына төсіміздің айналасы ауырады, жаңа күйу, қысу, жару деген сияқты жаңа басында айттық қой, қандай белгілері болатын. Кейде мысалы көп кісілер бізге айтады, жүрегім шаншиды дейді. Шаншып ауырады. Ол алғашқы кезеңдерінде болуы мүмкін бе? Әлде бұны асқыну деп есептейміз бе? Жоқ. Жүректің шаншып ауруы ол дейтін негізі жаңа ишемиялық ауруда шаншып ауруға бізде көп мән бермейміз да, сұраймыз ғой, мән бермейміз. Көп кісілер бізде шаншып ауырады, бірақ сұрасаң осы, сіз шаншып ауырады дегенді қалай түсінесіз десе, кейбір кісілер түсіндіре алмайды екен. Мысалы шаншып ауру дейтін бұл түйреп бір ине қадалғанда сөйтіп ауырады ғой. Кейбіреулер айтады сөйтіп, кейбіреулер айтады жоқ, олай емес, жаңағы қысып ауырады дейді. Сонда жаңа біз міндетіміз жаңа науқастан шағымды дұрыстап жинауда именно вот шаншып ауырып тұр ма, или түйіліп ауырып тұр ма, жаңа қысылып ауырып тұр ма, соны білу. Кейбір кісілер енді білмейді ғой, бәрін шаншу деп есептейді, шаншу деп. Шаншу бізде басқа жағдайларда болуы мүмкін, әртүрлі невралгияларда болуы мүмкін, әртүрлі остеохондроздарда болуы мүмкін шаншу дейді. Егер тек шаншу деп отырсақ, біз ана жүрек қан тамыр ауруларын кішкене байқамай қалуымыз мүмкін. Сондықтан жаңа алдымызға келген науқастан біз именно қалай ауырады деп сұраймыз, қайта қайта айналып сұраймыз, қай уақытта ауырады ол жүрегіңіз, қалай ауырады, шаншы ма, түйіле ма, қысыла ма, бір жеріңізге беріле ма деп, қандай ұзақтықта болады деп бәрін сұрап отырамыз. Сондықтан сондай көмекші сұрақтар береміз. Енді ағзаға әсері сол, енді көбіне сол гипоксия болады, ұйқысыздық болады, одышка болады, жаңағыдай ісінеді адам дейтін, соның барлығы біздің жүректің
әкеліп жатқан кейір әсерлері организмге. Толықтырып кетсем, жаңағы артериал қан қысымы кезінде, жалпы осы жүрек қан тамыр жүйесі аурулары кезінде нысаналы органдар деген, органы мишени деп айтады, жаңа қан қысымы көтерілгенде әсер ететін органдар болады. Ол жаңағы бірінші көз, яғни көздің капиллярлары, тамырларында қан қысым көтерілгендіктен ол зақымданады. Бойы, тамырдың бойы и ретинопатиялар болады. Жаңа көздің капиллярларының зақымдануына байланысты, ол жаңа көздің көруінің нашарлауын алып келеді. Одан кейін екінші орган ол мұй болып табылады, жаңа нысаналы орган, ол жаңа тоже тамырлардың тонусының төмендеуінен, ол жердегі қанның жаңа ағысының, қан тамырларын бітелуіне байланысты, ағысының азаюына байланысты, тоже бас мұйларында ангиопатиялар пайда болады, жаңа қатты уже соңғы стадияларында мидың қан тамыры бітелген кезде ол инсульттарға алып келеді, ишемиялық немесе қысымның қатты көтеріліп кетуінен, тамырдың жарылып кетуінен геморрагиялық инсульттарға алып келеді. Немесе жаңағы қан дұрыс жүрмегендіктен ол жерге кислород, яғни оттегі дұрыс бармайды, соның әсерінен жаңағы ұмытшақтық, айтады ғой, Альцгеймер аурулары, слабоумия деген сияқты сондай жаңағы когнитивті өзгерістерге алып келуі мүмкін. Одан кейін үшінші орган ол бүйрек болып табылады, яғни тоже бүйректің тамырларының қанды өткізу, бүйрекке оттегінің алып келуінің нашарлауынан бүйректің жұмысының жеткіліксіздігі пайда болады. Сонымен қатар жаңағы аяқтың тамырлары, аяққа, яғни соңғы периферияларға оттегінің дұрыс бармауынан, тамырлардың бүттелуінен аяқтары ісет, салқындайды. Кейбір адамдарда жаңа перемежайшы хромота деп атайды. Соған алып келуі мүмкін. Өзгерістер пайда болуы. Ол жүрек қан тамыр бүкіл организмді ұстап тұрған, жаңағы бүкіл органға оттегіні жеткізіп тұрған орган болғандықтан ол барлық жаңағы жүйелерге әсерін тигізеді. Енді жүрек ауруы деп айтып жатырмыз ғой. Жалпы ең бірінші бұл айтып өткендей сақтық шаралары, емдеу шараларынан қалыс қалмау, уақытында дәрігерге көріну. Қандай белгілер кезінде дабыл қағу керек адам? Қысқа ғана айтсақ, уақытымыз таяп қалып жатыр. Қандай белгілер кезінде адам жайбарақат кетеді, қазір қоя салады, жүре берем деп уақыт оздырып алмау керек, нені ескеру керек? Ол жаңағы айтқан жедел коронарлық синдром кезіндегі жүректің жаңа ауырсынуын жедел жәрдем шақыру керегін айттық қой. Жаңа қатты қысып ауырса, жарып ауырса, оны жаңағы уақыты 15 минуттан 20 минутқа, жарты сағатқа дейін созылса, сондай кезде дабыл қағу керек. Жаңағыдай қалыпты жағдайда күш түскен кезде ондай аурулар пайда болса, онда жедел жәрдем шақырамыз ол жаңа кезде. А жаңағыдай жүрген кезде, күш түскен кезде пайда болса, ондай жаңа симптомдар, шағымдар, онда жаңа дәрігердің қабылдауына барып, ары қарай уже жаңағыдай дәрігер уже зерттеу өткізеді, жаңа жүрегін узиға түсіреді, әртүрлі бір тәулік ЭКГ түсіретін құралдар болады, ЭКГ түсіреміз, жаңа бір тәулік давлениесін өлшейтін құралдар болады. Кейде ондай ауырсыну болғанмен де кардиограммыз қалыпты болады. Сонда жаңағыдай ЭКГ с нагрузкой дейтін болады, күш түсіріп жаңағыдай велоэргометрде, я жаңа беговой дорожкада жүгіртіп отырып, күш түсіріп қарап отырады, бақылап, сонда жаңа ЭКГ-сінде сонда өзгерістер болуы мүмкін. Ондай мезгілде біздер алдын ала ол кісіні жоспарлы жаңа коронарографияға жібереміз. Онда уже тамырларын қарап, диагностикалық коронарография жасап, соның қорытындысы бойынша ары қарай ем қабылдайды. Енді шыққаннан кейін жаңа ол біздің жүрек қан тамыр ауруларымен ауырған кісілер енді дәрілер ішіп тұру керек. Өзінің белгілі бір дәрілері болады, группалары жаңағы. Сол дәрілерді уақытымен, мезгілімен ішіп тұру керек, ұзақ уақыт ішу керек. Бізде ондай жоқ, жаңа курспен ішетін, жаңа бір ай ішіп жақсымын деп қоя салатын жағдайлар болмайды. Ондай болмайды. Оған жол беруге болмайды. Себебі қан қысымын қалыпты ұстап тұруымыз керек, жаңағы холестерин деңгейін көтермеуіміз керек, секердің деңгейін көтермеуіміз керек, салмағымызды
жоғалтуымыз керек, салмақ артпауымыз керек, жаңа дене белсенділігі болу керек, жаңа зиянды әдеттерімізден, темекі шегуден, артық мөлшерде ішімдік ішуден арылуымыз керек. Сол нәрселердің бәрін ұстап отсақ, бәрі жақсы болады. Енді жүрек қан тамырын аурумен ауырған ол үкім емес, онымен де қалыпты өмір сүруге болады, мәнді де сәнді. Бірақ осы айтқан кеңестердің бәрін орында отыру керек. Асылай ханым, қысқа ғана қайырсаңыз. Жалпы науқастарға не айтар едіңіз? Дәрігердің кеңесіне жүгінбей, берген тапсырмаларын дұрыс орындамайтын да науқастар бар шығар. Иә, әрине бар. Салғырт қарайтындар, қысқа ғана айтып өтсеңіз кеңесіңіз. Иә, бар. Жалпы жаңағы қан қысымы деген нелерде ауру кезінде көп науқастар шынымен мән бермейді. Сол кездегі жаңағы жоғары артериалық қан қысымын түсіретте, оны жаңағы түсіндіріп айтсаң, күнделікті бір мезгілден жаңа әркімде әртүрлі бір мезгіл, екі мезгіл жағдайына байланысты айтсаң, жаңағы жақсы болғанға дейін ішет, бір апта сосын қоя салады. Ондай кезде түсіндіреміз, жаңағы сосудты, тамырды елестеттіңіз, ондағы давление, қан, ол уже көтеріліп, бір мезгілде жарылған кезде сізде инсульт болады, оның ар жағы паралич, парезге алып келеді, немесе жаңағы холестерин көп болған кезде анализіне түсіндіруге тырысамыз. Сіз елес, жаңағы мына суретті көрсетіп деген сияқты тамырыңыз бітеліп қалғанда уже қан бармайды, тағы инсультқа алып келеді, инфарктқа алып келеді деген сияқты түсіндіріп айтқаннан кейін негізі көп адамдар ойланып, жаңағы уақытылы дәрісін ішіп жүретін бар. Жоқ емес, бар. Әрине ауырып еміз дегенде ауырмайтын жол іздеу керек. Дегенмен де ауыра қалса, дәрігердің кеңесіне сүйене отырып, берген тапсырмаларды бұлжытпай орындау керек дейсіздер ғой. Мінекей бүгін енді хабарымыз аяқталды. Жалпы жүрек қан тамыр жүйелері бұл үлкен көлемді тақырып, бұған енді қайтып тағы да ораламыз деген ойдамыз. Ендерден ат артып келгендеріңіз үшін көп-көп рахмет, еңбектеріңіз жемісті болсын. Мінекей құрметті көрермен, онлайн емхана хабары осымен тәмам, амандық та жүздескенше.